Мысыр соты 2012 жылы Порт-Саид алаңында болған оқиға қатысы 11 адамды өлім жазасына кесті. Айта кетек, футбол матчы кезінде болған жаппай қақтығыстан 74 адам қаза тапқан болатын. Ажал құшқандардың дені кәмілеттік жасқа да толмаған. Елдегі қазіргі заңға сай сот шешімі жоғарғы муфтиге жіберілді. Ақпарат көздері 30 мамырда нақты үкім шығады деп хабарлайды.